Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Менің YouTube каналымның көрермендері, менің атым Ахмединова Жанат. Менің партнерім осы бальзамдарды алып результат алған Күләш апай қазір өзінің результаттарын айтатын болады. Саламатсыздар ма, көрермендер? Міне осы бір жылдай уақыт болды осы бальзам ішкеніме. Осы жарты жылда жақсы өзгерістер, жақсы нәтижелерін беріп жатыр. Өзімде жүрегім ауыратын, стенокардия болатын, давление болатын, артроз, сосын аллергический кашель түгелі басылды. Қазір өзім вообще 1 грамм дәрі ішпеймін, бұрын тек уыс дәрі ішетінді. Қазір дәрісіз осы нано бальзаммен, пайл спрингпен, сонымен осы өзі денсаулығымды жөндеп тәуір болып жатырмын. Учетта тұрасыз ба негізі? Иә, учетта тұрам. Сол қазір осы чисто нано бальзам, пайл спрингті ішіп, сонымен тәуір болып, мен сіздерге де кеңес беремін осы бальзамды ішуге. Осы жерде Күләш апайдың телефоны тұратын болады. Егер де сіздерді осындай бальзамдар қызықтырса, интересоваться етсеңіздер, осы Күләш апайға звондауларыңызға болады. Бізге лайк басып қойыңыздар. Рахмет сіздерге. Рахмет.